Жеңіс Қаненұлы, ақын, Тыныштық атты жыр жинағының авторы. Соңғы шек. Жетелейтін, алға үміт болса болады. Орта жолда ешқашан өлтірмейді сенім. Құш жолының көңілге жуық болса жолағы, көтеріліп көкке желпілдейді етегің. Жапырылып көк шалғын бас қояды жерге, судай тұнық күнә уақытқа жұтылып, тауды кезу жорға басталады желге. Бойыңдағы қаныңды тасытса күпірлік. Келер күннің кімдерді елейтінім білмеймін. Іс істесем деп едім тағдырыма сай қылып, жердің бетін мейірмен жебей тоғын күндеймін. Қарсы келген бөгеттен қарғыдыма сай көлік. Тау, жазық, адырлар отқа төсеп жонын жатады, ешқашан саспайды уақыт нарғасқа, көңілімнің түбінде жатқан есеп қолын созады, түндерде ой тастай батып жамбасқа. Құлап кетем кейде бір құлқынына пиғылдың, қызғаныштың мысығы көкірегімді тырмалап, ілесемін елігіп соң құлына бір күйдің. Күйініштің жаныма оты көмілді бір ғажап. Соңғы шекке жеткенде партылдайды адалдық, бұл түйірілмей мәңгілік жүр көгіне кімдердің. Бірде толып, ал бірде жартылайды адамдық, ілес алмай итшілеп бүлкөгіне күндердің. Қала түні, сағынам елдегі елестерді мен, сіңіп жоғалды жылғысы еңге, қып-қызыл шоқтай кештің ернімен, қара дидарлы түнді сүйем бе, жер жатыр қою түнге малынып, құшағын еніп қараңғылықтың, үрейлі ойдан бірден арылып, етегін жинап, алам күдіктің, сиқырына арвалдым бүгін бір қыздың. Құлан дидарлы, киік бөкселі, қандай сыр жатыр жымың жұлдыздың жанарында жасырын биік көктегі. Тіршілігі ояу аспан ғана ма, сәулесін әлсіз бүркеді гүлге, шырағын жылт-жылт жаққанда ғала, жапырылып кейін үркеді түнде.